Мен сиз түсүнбөдүм. Компаниябыз регрессияга ушурап жатканда, калай жай барага жүрөсүз? Тагы да айтам. Шетелден мамандар чакырат. Э, оган акча кайда? Кордо да акча аз калды. Азыр нарыкта шетелдин товарлары. Сизди кызыксыз. Бүтө берсек, бир күн банкротко ушурайбыз го. Сен эчтеңени уайымдамаш. Бир мааниси болар. Бир шешим чыгарабыз. Кандай шешим болот? Эгер сиз ауыл аралап жүрсөңүз. Айтыңызчы, мына ауылда эмне жоголттуңуз? Бул ауылда менин тууган анам турат. Соксу менен амандашып, батасын ылайык. Бас эгес чарчайын деген экенсиз. Менин бир жакшы психолог таанысым бар. Соган алып барсам калай? Эмне үчүн? Энди сиздин анаңыз калада турат эмеспи? Ол каладагы мени баурына баскан анам, а бул ауылдагы тууган анам. Түшүндүң бе? Сиздин эки анаңыз бар мы сонда? Менин сыңарым да бар. Нәкөнөй деген. Сыңарым да бар? Да. Калай сонда? Булай го. Менин анам эгиз тууган адам. Сол эгиздин бирөө мен, бирөө нәкөнөй. Ал анамдын тууган абысына кезинде курсак көтөрмөгөн. Мени туула салып, сол каладагы анама берип жүргөн. Түшүндүң бе? Анау Зита мен Гита деген кинодагыдай десеңчи. Дәл солай. О, мына келип те калдык. Сал алысыраак коёюн. Сен мына терезесин жууп койш, азыр мен чыгам. Жарайт базы. Э, сен уятың бар ма? Э, кашан туасың? Э, саган жем бере берем, жем бере берем. Э, бир туусай? Достарың күнүнө бир жумурткадан тууп атыр го. Э, кайта айына бир тууп турсай? Уй. Уятсыз. Уялмай дей тагы. Эй, не болду, адам көрмөдүң бе? Сонча коркуп. Сен кимсиң? Жадайың калай, Нурболот? Мен Нурболот эмесмин. Менин атым Нөкөнөй. Эй, сенин чын атың Нурболот. Мен сенин сыңарың Жанболот булам. Эстимеген бе эдиң? Сага апам айтпаган ба? Жок. Апа калайсыз? О, кудайым. Кудайым. Кулунун бау айналайын. Жагдайыңыз калай? Шаршамай, ауырмай жүрсүзбү? Жакшы, жакшы, жакшы. Нөкөнөй, мынау сенин сыңарың Жанболот болот. Жокөнөйүм десеңчи. Я, үйдөгүлөр калай? Жумушуң калай? О, жумушум жакшы. Азыр анау бир өзүмдүн бир жеке компаниям бар. Кол астында 50 шакты жумушум бар. Жақсы. Келгенің өте дұрыс болды айналайын. Енді сені мына бауырларыңмен таныстыратын уақыт келген сияқты. Нәкөнай, тез ана дүйсенге хабарла. Келіп қой сойсын. Ана Күлфашқа да хабарла. Апа, ет ассын. Қазір қажет емес. Мен мына тау жақтан объект алғам ғой, содан келе жатып қолыңызды алып кетейін деп асығыс түрде кірген едім. Жұмысым тығыз, уақытым тығыз. Ой, бір басқа кезде бауырлармен танысармын. Жарайды. Онда мен саған бір зат беріп жіберуім керек. 5 минут күтө тур. Азыр. Бастыксың ба не? Иә, бастықпын. Қалада тұрамын. Қызың бар ма? Иә, жоқ. Бойдақпын. Өзің қандай қызметтесің? Мен тауықпен айналысам. Тауықтарым бар. Соларды алып сатам. Жұмыртқа өткізем. Рахат ай саған. Сен іші бастықсың, қалада тұрасың. Бастық болған несі рахат? Қайта сенің өмірің рахат емес пе? Апамның қасындасың. Ешқандай проблемаң жоқ. Менің проблемам бар. Менің екі проблемам бар. Ана Күлпаш пен Католек. Сол екеуі басты проблема. Мені ақымақ санайды өздерінше. Ана көйлегіңді триконың ішіне салып алған не? Шығар. Трикоға қыр салып апты. Проблемаңа болайын.
Sen problemin ana iki jengen mi? Bulay istik. Ekimiz ausayık. Sen menin orduma kalağı varıp menin ömürmen tanısasın. Al men senin oruna ağılda kalam. Sen keşke deyin problemanı göreyim. Jarayım mı? Men kalağı varım mı? Ya. Eşkin görmeyi durup kimlerimiz ausırıp alayık. Jer. Tez çıktınız bu. Kettik. Kettik mi? Ya ne konu? Tokta. Sizler ajırat almaydın da yoksa degestir. Ya. Tanıs koy. Bul men sınarım ne konu? O senin uaqça bastığın bolat. Bir gün senmen barat. Karap jür. Siz şi? Kızıksız mı? Ulağın kalay şent tapsırız? Uaqça bastığın olsa. Karap jür. Bir nesen bildir jürmesin. Көп сөйлемей, жүрсей тез. Не орасың бастан? Жаке, тағы да ойланыңыз. Сен немене көріп отырсың? Ол сенің ең сенімді көмекшің ғой. Нұржан не айтады, соның бәрін айтқан істе. Адам позорын шығармай. Сен де мен позорым шығармай. Ана тауықтарыма жемін бәрін уақытылы қарап тұр. Сағат 3-те кешке 7-те саласың. Жарайды, салам. Ойымдама оны. Абайлап жүріңдер, давай. Ne konay? Ayşan bulut kaydı. Yetip oldu. Oy boy. Bir zat berip jiberem debim. Ne zat o? Kazı men kımız koy. Ay kap. Ay. Közün bakırayıp ne yapıp dursa sen? Bar tez anı jerde daudar. Ay apam ay. Janağanı botam künüm de berkilet türet. Endi jer audar deyip. Şumulu mu nawe? Milyon tuda, milyon suda jürüp atır go. Düşük. Ol qulama. Ne oylanıpsın? Düşük anaw tawq qorona qaramış. Jolğa öte jaqın tur. Sonu buzpasa kerek. Ana tawqların tumay jürmä. Joğı. Ana joldıñ boyınan ıbırsıtpay orına bir nese soğu kerek sekildi. Ne soğasın öyle? Misal şaştaras. Жаңа байқадым ауылды. Ауылда бірде бір шаштараз жоқ. Ауылдың балдарын бәрі ана келесі ауылға барып шаштарын қысқартып жүр. Ана жерге соқсақ ыңғайлы емес пе? Саған ауызбен сабасаған оңай ғой. Шаштараз соғы оңай деп отырсың. Ақша керек оған. Болмайтын бірдеңені ойланып отыр екенсің ғой. Дүйсеге, қазір 21-ші ғасыр. Қазір мемлекетте кәсіпкерлікті қолдап жатыр ғой. Шаштаразды да оқыту тегін деп жатыр. Ол болмайды деп отырсақ болмайды бәрі нәрсе. Сәл қыбырласақ бәрі нәрсе болайын деп тұр. Мысалы бір шыбын дейді, терезеге соқса береді екен далаға шығу үшін. Ал егер ол өмірін сәл өзгертсе, басқа градусқа бұрса, ашық тұрған терезеден шығып кетеді. Сол сияқты адам жарыққа шығуды ойлау керек. Ана жер қолайлы емес пе? Қолайлы ғой бірақ. Өкімет не деп қолдап отыр? Қолдап жатыр ма сонда? Қолдайды. Бизнес планын жасап апарасың, өкімет ақша бөледі. Адам ойландырып қойдың ғой. Бизнес планды қайтып жасайды екенбіз сонда. Оның жолы көп десеге, мен қалада бір танысым бар. Соған менің атымнан звондасаңыз, бір күнде жаңа документтің бәрін туралап береді. Рәм Нәкөнайдың атынан дей берейін ба? Саған не болған бұндай әдеттерің жоқ еді. Қаяқтан білесің бұның бәрін сен? Интернеттен оқыдым. Так. Бизнес план дейсің бе? Орнын көріңіз барып. Әй десеге. Барлығы десе болмайды, болмайды. Не айтсаң да болмайды. Бұл ауыл түсінбей ме? Мені кім ойлап та бастық болады деп. Адам бишара болсын көрмей кетті ғой. Мә, суретке түсірші. Ауылдағыларға мақтанайын. Не істеп отырсың ғой жас бала ұқсап? Бастық болдым деп қолымнан келген істей бермейін жерсің. Одан да мен
Bizim kampanya nemen aynalsatın tüsündürek. Bizim kampanya manaday oyunşıklar şağırmen aynalsat. Jumsak oyunşıklar men. Mä, oyunşık şağıramız men? Ye? Men oyunşık jaman kat jaksı körüm bu. Körünüp tür. Ya körüp tursa barda magazinge barıp soğap kış mağan. Енді мен жұмсамайтын шығарсын. Секретарша бар ғой айтсай. Қан ол қайда? Анау кнопканы баста маған су алып келгісі алып келеді. Әдемі ме? Аты кім? Гүлнәр. Гүлнәр? Бұландыңға ма? Гүлнәр? Да, басеке. Қалайсың? А, жақсы, өзіңіз қалайсыз? Таныдың ба? Әрине, басеке. Қызбен танысып отырған жоқ шығарсын. Маған су алып кел деп басты құсап ұрсын. Гүлнәр. Да-да, басеке. Маға мороженое алып кеш. Хорошо, бір минут, басеке. Міне, мына тауарларды КамАЗға артып, Қазақстан барлық қалаларына жіберуіміз керек. Міне. Не істеп отырсыз енді? Сурет салып отыр. Түсіндіріп тұрық қой мына жақта. Қан беріңізші. Жақсы саласың негізі. Не енді мынау? Контрактың бұтшын шығар. Тиіспей ақ қойыңызшы, ештеңеге тиіспеңізші. Мына компьютерде ГТА бар ма? Жоқ ГТА. Аспов. Рахмет. Жанболат Қасымбекович, қазір компанияның жағдайы мәз емес екенін түсінемін, бірақ маған аз ғана ақша керек болып тұр еді. Аванс бере аласыз ба? Болды, қандай проблема? Аванс деген не? Айлықтың жартысы ғой. Сен бере салшы, мен саған кейін беремін. Менде неңіз бар, оны бухгалтерияден сұрайды ғой. О, вообще қырсық біреу өкесің. Енді жыныма тиетін болсаң, жұмыстан шығарып жіберемін. Қойыңыз ей. Гүлнәрсіз бара беріңіз. Болды, береміз оны, уайымдама. Иә. Айтпақшы, Арман Шырымбекович хабарласқан, қазір сағат 3-те осында боламын деді. Арекен? Хабарласты. Иә. Арекен хабарласты. 3-те келеді дейді. 3 болды ғой, бұл. Арекен кел. Арекен деген кім ол? Шыныбековте болып, фамилиясын қосып айтпасаң болмай ма? Келсе біттік. Арекен біздің серіктес. Компанияның 60% акциясы соларда. Ол қазір келеді де, контрактын бұзуы мүмкін. Осында күрделі мәселе шешілетін кезде сен де кеп отырып ағасың. Болды. Біткен жеріміз осы. Бітесің да? Мен дым қатысым жоқ оған. Надо будет Арекен танымаймын да мен. Жаңадан тауық кефе соғайын деп отырсың ба? Қайдағы тауық кефе? Магазин ғой. Ауылға бір дүкен керек. А, дүкен ба? Иә. Сіне ақ бөлмесі көп тауық кефе деп қоямын. Жоқ, бұның бәрі қойма. Дем алатын жер. Мына үлкен продукты қоятын жеріңіз. Үйдегі? Сізге бір сұрақ қойғым деп тұр. Қой. Сіз жалпы адамсыз ба? Сұрағың. Адамбыз ғой енді осы ауылды. Амандасып жүрген, өмір сүріп жүрген қой қатар. Енді сіз адам екеніңіз дәлелдесеңізші маған. Сен мазақ қылып отырсың ба мен адам екенімді? Жоқ, мен маймыл көріп отырсың ба? Сұрағың қалай қалай болып отыр? Десек, сол сіздің маймылдан мысалы қай жеріңіз артық? Ойланып көріңізші өзіңіз. Сен мазақ қылып отырсың ба мен? А? Мен сіз дәлелдесеңізші енді маймыл емес екеніңізді. Көзің соқыр ма сенің? Жоқ, мен банан жеп талдан талға секіріп жүрмін ба есің алдында? Отырып қой алдында сөйлеп қарап. Мен сіздің бір көңіліңізге тиіп, ренжітіп келіп отырған жоқ дүйсенге. Тиіп. Міне мысалы, сол маймыл мен адамның ерекшелігін білесіз бе? Алла тағала адамға ой, сана, армандауды берген, ойлануды берген. Ал ол мақұлықтарға ондай мүмкіншілік бермеген. Міне ерекшелік. Адам армандай білу керек. Сіздің арманыңыз бар ма? Сол айтқандай. Арман бар,
Осы бәрін айтып отырайын саған, мынаған да етті. Міне, сол арманыңызды орындай біліңіз, қорғай біліңіз. Алдыңызға бір мақсат қойып, сол арманға жетіңіз. Бір қымбат көлік алыңыз, керемет бір үй салыңыз. Жағдайыңызды жақсартсаңызшы. Бәрінің адамның бір жақсылыққа қол жеткізуі сол армандаудың арқасында. Әкөнейін әк, бұндай оққағасыз? Десеке, мен өзім өмірімді өзгерттім келді, өзгерттім. Мысалы, мынау, менің үлгі алсаңыз болады. Ертең бір тоғашайық. Сосын сізге ана тендерге қалай қатысудың жолын үйретейін. Жағдайыңызды дұрыстаңыз. Алға қарай ұмтылайық. Әзірге боссыз. Боссыз десе? Боссыз дегенде маған жұмыс ма, кедергі жасамаңыз дегенім ғой, бітіріп тастайын. Байға? Мына жақта қолай бұғып, көлікті істеп. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Отырыңыздар, жайғасыңыздар. Жәке, қысқасы біз контрактын бұзуға келдік. Бұл менің жаңа заңгерім есімі Заңғар. Бұзғаны қалай? Ареке, бізге азғантай уақыт беріңіздер. Біз бәрін қарастырып қойдық. Бұл ситуациядан шығып кетеміз. Онда баған сүрестір. Сендер енді бұдан кейін өтпейтін боласыңдар. Неге? Өйткені сендердің контрактыларын тоқтатамыз дейді. Тоқтатпасыңша, тоқтатпасыңша біз өлең айтатын айымыз ғой. Қандай өлең айтасың? Қазақша өлең айтамыз. Біз мақал мәтел айтамыз. Өлең айтамыз қазақша. Батырлар жайлы ертек айта аламын. Сүйт қоймаймын маған. Микрофон қойып. Кнопкан бассаңыз, айу қазақша сөйлейді ғой. Қазақша өлең айтады, мақал мәтел айтады, қазақтың батырлары жайлы ертегі айтады. Мынауыңыз жақсы деген екен. Бұны қашан қолға аласыздар? Өзі тапсырыс беріп қойдық. Бір айдан кейін нарыққа шығады. Онда біз контракты бұзбаймыз. Келістік. Жақсы деген екен. Рахмет. О, Алла! Мынадай идея басыңа қайдан келді? Мен ойнап айттым, аналашым мен сен көтті ғой. Қуаға! Жол деген жеп қояды, дүйсеге? Мәшін айдап жүре бір оңай емес азаннан кешке дейін. Бірақ енді үйреніп қалдық қой біздер, жүре береміз. Осы бір сіздер охотаға қызға тірде аю көрген дейді сорас па? Ол, енді айу көргеніміз өтірген де. Бірақ енді қасқырмен көзбе көз. Тіке қарап көз атысып қағаным бар. Жөрес тәңменді. Ой, рас. Бірақ енді байлау ұлтұртты ол қасқыршы. Сөйтіп айтсақшы. Қошым айтып берейін. Ол кезде жаңа жас кезім қойын да. Апам мен атамын ауылына баратын бар баяғыда. Жаңа қойларын бағу көмектесесін, тіршілігі бар әйтеуір. Сөйт бір күні түнде ұйықтап отырып, қойлар шулап кетті маңырап. Маңырағанда да андай бір құтқар деген сияқты болып маңырады. Ой. Сонда өзгеріп кетеді екен ғой. Апыл-құпыл киініп алып барып ек, атам, апам үшеміз. Сөйтсе қасқыр шолыпты. Сөйтіп тағын жаңағы ойбай деп таяқтарды алып жаңағы қақпайлап жабылып жүріп, қасқырды ұстап алып. Сөйтіп енді өлтірейін деп отырам, атам айт, өлтірме деді. Моралін сындырамыз деді. Кейіне болды. Ойбай, моралін сындырамыз, үндеме деді. Ана қасқыр байлап қойды, бір күн өтті, екі күн өтті, үш күн өтті. Қасқырдың қарын әбден ашты. Сөйтіп тағын атам, апам үшеміз қасқырдың көзінше бір қойды сойып, сонра да пісіріп, үшеміз өліп жеп алдық. Сөйтіп қасқырды босатты атам. Қасқыр бейшара, психологически сынды ма, шыдай алмады ау деймін. Жүгіріп барып, құздан секіріп құлап өлді ғой. Жүрелесті сізді десек. Әңгімен соясты десек сізді ше. Әңгімен тербетем мен.